бронзовый призер чемпионата мира 2007 года, рефери из Канады, Египта, Тайпея, Таиланда и Италии будут обслуживать поединок нашего Махмуда Сабырхана. Так вот, не первый раз встречается Инку Ким с боксерами из Казахстана. С ним боксировал Ужас Атыбаев, Азамат Исакулов, Азат Махметов. Вот он на ваших экранах. Уже давно он, да, боксирует по любителям. А вот и наш Махмуд появляется на публике. Слышим мы, да, как горячо поддерживают наши соотечественники своего боксера. Да, последний год-два у всех на устах имя этого боксера. Некоторые путают имя и фамилию. Зовут его Махмуд, фамилия Сабырхан. Трехкратный чемпион Азии среди молодежи. Выиграл он последний чемпионат Казахстана среди взрослых, но там на категорию ниже. Рефери из Украины будет работать в ринге. Итак, начинаем. Махмуд Сабырхан, Инку Ким. Да, заметили, наверное, что чуть превосходит в росте кореец нашего боксера. Хороший удар. Нет, ну тут можно было и счет открыть. Мне кажется, Инку Ким упал после удара Махмуда Сабырхана. Хотя рефери там находится в двух шагах, и ему, наверное, виднее. Да, нужно продолжать также наседать, атаковать. Это делает Махмуд Сабырхан, умеет. У него очень мощные удары. Как и с правой, так и с левой. Достает, достает. Еще раз достал. Смотрите. Ну, не стоит забывать и про защиту. Да, по диктовку нашего боксера проходит первый раунд. Хорошая серия по корпусу. Тут же перевел в голову. Очень хороший тайминг у Махмуда Сабырхана. Зрячий он наносит свои удары. Никуда попало. Вот еще несколько ударов достигают цели. Здесь можно даже добить, прижать канатом. Да, даже, мне кажется, немножко болтает Инку Кима. Чуть не потерял он равновесие после ударов таких мощнейших
в исполнении Махмуда Сабырхана. Молодец, да, молодец, ничего не скажешь. Махмуд Сабырхан полностью, он, да, доминировал. И первый раунд, я думаю, должен остаться за ним. Махмуд Сабырхан бірінші раунд өте жақсы өткізді. Қазір төрешілердің бесі өте женісті біздің жігітке берді. Соққылары да дәл шықты, қорғанысы да мықты болды. 20 жастағы Шымкент қаласының өкілі, міне, қайталау сәттері. Тайминг, яғни соққыны жасайтын уақытты да Махмуд Сабырхан әдемі сезе білді. Негізі осы жерде соққыдан кейін құлаған секілді көрінді. Кейін. Чэнчжу қаласының тумасы, әріптесім айтып өтті, біздің бұған дейін боксшыларға қарсы өнер көрсеткен, Олжас Байниязовпен жұдырықтасқан. ...2017 жылы әлем чемпионатының қола жүлдегері, қарсыласы Азия чемпионатында екі мәрте күміс жүлдеге қол жеткізген. Екінші раунд. Махмуд рингтің ортасын, яғни бірінші номермен жұмыс істеуде. Қарсыластың қолы ұзын, сондықтан да ара қашықтықты бұзу керек. Жақын қашықтықтан, орта қашықтықтан Махмудқа жекпе-жекті өткізген дұрыс болады. Бірінші раундты сөйтті де, соның арқасында жеңіске жетті. Қарсыласты үнемі прессингте, қысымда ұстап, агрессивті түрде. Қазір жұдырықтасуда тағы жақсы. Махмудтың қазір екі ұрған соққысы дәл тиді, джепте өтті, діттеген жеріне жетті. Жақсы ойнауда, міне, құлаштай ұрған Махмуд Сабырханның тағы да бір дәл соққысын көрдік. Тіл көзіміз тасқа, әрине, екінші раунд барысында да Сабырхан дәлдік бойынша қарсыласынан алда келе жатыр. Шаршалаңды еркін сезінуде, бірінші кездесу болғанына қарамастан қашып кететін жерде дер кезінде артқа қарай кетуде, бұғып қалуда қарсыласының көп соққысын Махмуд Сабырхан осылайша өткізуде. Не тағы бір хук соққысымен дәл қуып жетіп алды қарсыласын. Басты шамалы, міне, екі сериялы соққы, басты көтеріп жұдырықтасу керек. Сабырханға біздің бапкерлер бүйірден жақсы тексеріп көрді. Одан кейін құлаштай ұрғаны да Махмуд Сабырханның дәл тиді. Қарсыласы да жақсы меңгерген, зерттегені көрінді. Міне, екі қатарынан хук соққысы. Махмуд Сабырханның кореялық жігітті шыдам деген. Осындай ұзын қолдарынан байқау керек. Артқа қарай шегініп бара жатқан кезде, міне, екі сериялы соққы. Ох, апперкоты да жаман емес. Махмудтың екінші раунд аяқталары тұста, соңғы соққыда Махмуд Сабырхан тарапынан жасалды. Екінші раундта енді біздің боксшының еншісінде болу керек. Қазір төрешілердің шешімін күтеміз. Бұған дейін Махмуд Сабырхан Ақтаудағы турнирде, Дубайда, Санкт-Петербургта өнер көрсетті. Атақты танымал ресейлік Василий Егоровтан да айласын асырған болатын. Ішкі чемпионатта барлық бес төреші жеңісті қазір Махмуд Сабырханға берді. Өткен жылы Шымкентте де өткен турнирде қарсыластың барлығын қоғадай жапырып үздік шыққан еді. Одан кейін Испания жерінде Махмуд турнирге қатысып топ жарып келген. Екінші кезеңнің ең қызықты сәттері. Бұл екінші кезеңде де қарсыласына Махмуд Сабырхан көп нәрсе істеуге мүмкіндік берген жоқ.
ойнау керектігін айтуда. Үшінші раунд. Бірден тағы да агрессивті түрде белсенді бастады Махмуд Сабырхан. Артқа қарай шегініп шығатын сәттерде жаман емес міне. Тағы сондай бір хук соққысы Махмуд Сабырханның. Кореялық іші сезіп тұр, жеңіліп жатқан сондықтан үшінші раундты бірден белсенді бастады. Екі сериялы соққысы ұрғаны Махмуд Сабырханның. Одан кейінде Корей жігіті енді етпен сүйектен жаралған ғой, шаршады, қолы да біраз түсіп кеткен. Соққыларды өткізуде бүйірден Махмудқа жасалған соққы дәл өтті. Кеше де не соққыларын айтып үлгере алмай жатырмыз, әсіресе артқа қарай шығып жанға кетіп қалып жасаған соққылары Махмуд Сабырханның діттеген жеріне дәл жетуде. Кеше де айтқан болатынбыз, осы Белградтағы Старк аренаға қазақстандық жанкүйерлер рубр алып келіп айқайлап қиқулап қолдауда. Бір жарым минуттай уақыт бар енді Махмуд Сабырханға. Жекпе-жектің соңына дейін осылай ойнап шықса да жетеді міне. Тағы да екі соққысы отандасымыз қарсыласына дәл тиді. Әбден әдемілеп зерттеген, тағы да жанға қарай шығарып жіберді сай степпен. Да, полностью разносит своего соперника Махмуд Сабырхан. Видимо, время Инкукима уже прошло. Сейчас время таких молодых боксеров, как Махмуд Сабырхан. Здесь можно, конечно, добить. Все, вот от бессилия опускает руки Инкуким. Он, наверное, ждет, не дождется, когда же уже прозвучит финальный гонг. Ничего не может он сделать, найти какое-то противоядие вот этим ударом Махмуда Сабырхана, несмотря на небольшой вес. Тренеры сборной, да, говорили, что у Махмуда очень такие сильные, мощные, весомые удары. Соперники, конечно, после таких ударов нередко теряются. Да, поздравляем, уважаемые болельщики, телезрители. Пока что на этом чемпионате мира самый яркий бой показал Махмуд Сабырхан. Да, переживали мы, все-таки соперник опытный, призер мира, двукратный финалист чемпионата Азии. Но Махмуд Сабырхан показал себя во всей красе. И доказал, что он номер один в этом весе, и не зря его повезли на чемпионат мира. Доволен, да, конечно, Айрат Саджанов и его личный тренер. Молодец, да, молодец, Махмуд Сабырхан. Желаем ему успехов, конечно же, удачи в дальнейшем. Никаких шансов он не оставил Инкукиму. Видите, еле с ринга вышел Инкуким. Таким образом, есть у нас сегодня одна победа. Также ждем успеха от Айбека Уралбая. Весовая категория до 92 килограммов. Бои этой весовой категории вот начнутся буквально сейчас.